Ух, қайда баған ақ адам? Білмеймін, қашып құтылған сияқтымыз ғой. Болды ма? Кетті ме әлгі қорқынышты біреу? Білмеймін, кеттік. Сендер осы жерде тұра беріңдер, мен қазір келемін. Екен ғой. Сәлем, менің атым Нұркен. Мен өскенде әкем сияқты спортшы болғым келеді. Бірақ анам мені қинап оқытады. Мен оқуды жақсы көрмеймін, бірақ әрине болашақта керек қой. Бірақ ертең алдымнан бір бұзақылар шықса, мен оларға өмірім сақтау үшін теория мен жаттауларды айтып бермеймін ғой. Үйде күн сайын ұрыс. Әкем мен анам мені спортқа немесе математика курсына береміз деп жанжалдасады. Бірақ екеуінде қатарлы жүру де тым ауыр болып кетеді. Эх, не істесем екен. Мына өзі дайын ба? Памяті толып қалмаған бекен? Бәрі дұрыс сияқты, бастай беруге болады. Мен бірақ қалай жүргіземін? Бір дайындалып алайыншы. Достар, сәлем, қалайсыңдар? Бүгін күн өте керемет болып тұр. Мен үшін әрине. Себебі мен бүгін су жаңа телефон алдым. Енді әрине сол телефонмен түсіріп отырғандықтан мен сіздерге ол телефонды көрсете алмаймын. Бірақ камерасын қараңыздаршы, өте керемет екен. Бұл телефонды менің әкем алып берді. Өскенде танымал блогер бол деп. Осылай түсірсем жақсы болатын сияқты ғой. Жансая, осы бір. Ең арсам қалай болады өздерімізді. Мысалы, ұйымға өзіміздің мектептегі балдар шақырсақ. Әсіресе, Нұркен мен Наргиз және Нұрсұлтанды. Иә, шынымен жақсы екен. Бірақ не үшін ашайын деп жатсың? Жай, қызық үшін. Бәріміз бірге жүреміз. Оның үстіне қыдыруларға және туған күндерге бірге барамыз. Шынымен де жақсы екен. Мен сендерге қосыламын. О, жарайсың. Енді басқаларына айтуымыз керек. Ал ұйымға кірмегендермен не істейміз? Оларды шеттетеміз. Олар бізге міндетті түрде қосылу керек. Біртүрлі емес пе? Ешқандай біртүрлі емес. Керісінше, қосылмағандар біртүрлі емес пе? Иә, ол да бар бір жағынан. Менің ойымша, сендермен қызықты болады. Сәлем, мен бүгін өзіме күнделік арнайын деп жатырмын. Енді күнделікті қызықты оқылар, қызықсыз оқылар тұрсыз жазып отырамын. Сол оқығылардан не ой түйгенімді, қандай сабақ алатынымды бәрін жазып отырамын. Енді менің қалауым осы күнделікті жақсылықтармен толықтыру. Балалар, тыңдаңдаршы, мен сендерге бір жаңалық айтқым келеді. Өзіміздің үйімді ашпақпын. Ұйым? Қандай ұйым? Өзіміздің секретті клубымыз. Біз ол жерде қызықты да, бірақ қауіпті нәрселермен айналысамыз. Қауіпті нәрселер деген не? Мысалы, түнде жұлдыздарды бақылаймыз. Беймәлім жерлерді зерттейміз, бірақ оның бәрі заң шеңберінде болады. Мен оған қарсымын, бұл үшін қауіпті мүмкін ғой. Нұрсұлтан, сендерді ешкім мәжбүрлемейді. Бірақ біз бәрін ойластырамыз және ережелерді қатаң сақтайтын боламыз. Мен қосыламын, қызықты болайын деп тұрған сияқты. Мен де. Неге көңіл көтермеске? Қызық болады. Жоқ, ренжімеңдер. Мен қосыламын. Рахмет. Ой, сен де өмірді түсінбейді екенсің ғой. Жарайды, өзің білші. Неге кірмейсің? Араласамыз, бірге уақыт өткіземіз. Нағыз достар боламыз. Ой, қоя беріңдер. Оған жалғыз не қыласыңдар? Қайта осы идеяны қолдамаған өзінен көрсін.
Рахмет, мен кеттім. Ол сонда бізден араласқысы келмейді ма? Нұрсұлтан, әлі де бір кітабымен бас қоштырсың ба? Біздің ұйымда кездесуден бірде біріне қатыспайсың. Иә, сен ғылым мен қиялдың арасынан адасып кеткенсің бе? Біздің қандай қызықтан қорғалғанымызды көрсең таңғалар едің. А, бәлкім ол бізбен қауіпті оқиғаларға барғысы келмеді. Нұрсұлтан үшін кітаптар жеткілікті болар. Әркімнің қызығушылығы артур Америка кітап оқу сендермен уақыт өткізгім келмейді. Онда жүре бер, сол кітабыңды оқып. Себебі сен ұсқынсың ғой, сенімен ешкім араласқысы келмейтін шығар. Ұшқынсыз дейсің бе? Иә, мұның үстіне бір түрлі киінесің. Сонда топтан кірмеңге сондай әңгімелі айтасыңдар ма? Негізі сен бұрыннан сондайсың, біз тегі айтқымыз келмеді, әрине досымыз деп. Рахмет сендерге! Ол біздің әзіл дегеніміз, біледі ме өзі? Біздің осылай әзілдейтінімізді қайдан білсін ол? Сүйкімсіз неме? Ол реніш қалды ау деймін бізге. Ренішімесе одан әрі кеттік. Айттым ба сендерге бәрі ұстап аламын деп? Мен просто шаршап қалдым. Әтсіз сатпайтын едім. Саған біраз дайындалу керек сияқты. Ана қараңдар, көлді барып көрейік. Кеттік. Айтыңдаршы, біздің жайығы осы әдемі ғой. Ауызын тыңдаршы, бөлек ә. Осы жерге келсем миым тынығады. Нұркен! Нұркен! Тұрсай болды. Сен әлі жатсың ма мұнда? Не болды, әке? Не үшін? Ана апайларың не үшін маған қабарласады? Сабағыңды оқысай, не үшін жатсың ма жерде? Мен оқып жатырмын ғой бірақ. Мен сен бірақ сұрағың білмейм. Ана апайларың маған екінші қайтара қабарласып басын. Сосын барып сабағыңды оқы. Ана өз болашағың өзің балта шаппа түсіндің ба? Мен намысыма тиіп апайларың екінші қайтара звондамасын. Мен оқып жатыр едім ғой. Сен оқып жүрсең апайың үйсі маған қабарласа ма? Сен оқымағаннан кейін қабарласып жүр ғой. Не апайыңды не мен өтірік шығып біттің ғой сен бала. Орнынан тұр да оқана сабағыңды. Мен ештеңе түсініп тұрған жоқпын. Сонда апай маған баға қоймайды ма? Сабағыңды оқымасаң апайың қайдан баға қояды саған? Қысқасы бүгін ешқайда шықпайсың. Қа орнынан тұр да сабақтарын қайталады, түсінді ғой. Өзім кеп тексеремін. Бұдан кейін маған ойын пойын деген нәрселерді айтпа. Ертерек тұрып сабағыңды оқы. Жылдамдат, тұр. Мен шынымен оқуым жақсартқым келеді, бірақ қалай? Білесің бе, соңғы кезде менің сабақтарым аса жақсы емес, сенде қалай? Я, мен де сезім отырмын, әсіресе математика мен ғылымнан. Біз сабақтарын жөндеуіміз керекпіз, апайларға жалынатын болсақ та. Апайлар бізге көнсе егер, қарсық тұрып алмасын. Мен шынымен де сабақ оқығым келмейді. Мен баса қызығушылықтарым бар. Мен де солай ойлаймын, әсіресе біздің ойымның қызығы мол. Дұрыс айтасың, сонда біз не істейміз, мүлде сабақ оқымаймыз, а? Я, дәл солай, біз өмірімізді тек сабақ оқумен өткізбейміз ғой, басқа да нәрселер бар. Ұйым ұйыммен ғой, бірақ сабақ керек қой адамға. Қоя бер, кім сабақты жақсы оқу жүр десең, бәрі біз сияқты жүр ғой. Ендеше келісілді, біз мүлде сабақ оқымай, өзімізге көп уақыт бөлеміз. Біз қызығушылықтарымыз бен армандарымызға жетуіміз керек. Осы шешім қабылдаған дұрыс па? Дұрыс, бұл біздің таңдауымыз және біз оған дайынбыз. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Осы сабақ несендер? Ой, тасташ сабақты. Одан да өзіміздің қызығушылықтарымыз айналыспаймыз. Сонда сенің қызығушылығың не? Менің қызығушылығым сендермен көңілді уақыт өткізу және осы үйімді дамыту. Үйімді ішіміз ғана жүре береміз ба? Басқа адамды да қосайық? Иә, көбейту керек. Дұрыс айтасың. Ал сенің кіші Наргиз? Ал менікі блогер ол. Бай блогерлер болады ғой. Түсінікті.
Бұл сіздерді сайықпен қатар алып жүрге болады ғой, біле білсендер. Мүмкін, бірақ біз сақырғаны ерінеміз ғой. Мұғалім, ата-анамызға хабарласып, біздің тәртібіміз нашарлап кеткенін айтты. Айтпаш, маған бүгін әкем айқайлап берсе болама. Қап, ең не істейміз, апайдың бізге көзі түсіп қалған сияқты. Көреміз, мен білмеймін шынымды айтсам. Мен сабаққа барғым келмейді. Шетелдікінен баламыз тұр екен ғой? Не, ақыл кітапты. Башы, маған бұдекке ұрыс олып беші, шөліп тұрмын. Бармаймын, өзің бар, аяң бар ғой. Ей, мұнауын күсі ғой. Қойшы, Нүркен, бұл ұсқынсызға бар күшіңді жұмсамай қойшы. Ей, кім ұсқынсыз, өздеріңе қарақ қойындар, елі басыдан дұрыс жасамай ма? Ой, ашуан қойады өзі. Ашуналы алат кетін ғой. Адам болған үшін ашуналамыз ғой. Қойшы, Нүрек, ашуланбаш, аяңға жығылайық. Не болды? Ренжіп қалдың ба, балақай? Ей, кетіңдер. Мә, бүгін күн керемет болып тұр ғой, а? Айтпаш, әсіресе Нүрекке тиіскенім жақсы болды. Ол байғыз ренжіп қалды ау деймін. Қарандаш, ана сол жақтағы қандай үй? Кірп көреміз ба, тым қызық көрінеді. Білмеймін, бұл қауіпті болуы мүмкін, егер бір нәрсе болса ше. Ойымдамаңдаршы, біз біргеміз, Наргиз. Біз тек шолып шығайық, иә? Біздің бәрін жұрыстай аламыз ба? Бастысы бәріміз бірге болуымыз қажет. Міне, осындай сәттер өмірді қызық етеді. Біз ертең бұны еске алып күлетін боламыз. Көресіңдер ғой. Алға достар, бізді не күтіп тұр екенін көрейік. Қанышты екен, я. Айтпас, денем, тізірген бетті өтіптен. Ойымдамаңдар, ешкім жоқ бұл жақты, ештеңе де жоқ қорқатындай. Солай, аурасы дема, атмосферасы дема, айтеуір жақпай жатыр. Мен үстінде, бір түрлі ес шығып тұр. Сендері сезіп тұрсыңдар ма? Иә, сол ес шығыппай жатыр ғой, тіпті сол ес маған жақпай жатыр. О, ана бөлмеде бір нәрсе жатқан сияқты. Қайс? Ана қараңғы бөлме ма? Иә, сол бөлме. Ой, ол бөлмеде күсікте қорқынышты емес, мен оған кіргенмін. Ол бөлмеде бір төсек жатыр, білмеймін кімнің жататынын. Тоқташ, төсек жатыр дейсің бе? Иә. Демек, бұл үйде біреу тұрады, төсек жатса. Қой, мүмкін емес қой мына жерде тұру. Иә, бірақ мүмкін емес бұл жерде тұру. Кеттік. Шекен, я? Сендер кімсіндер? Ал, ана телефон алмайды. Ойындатып өлтіретін болды. Есік ашық, кіре бер. Марат? Ау, кім екен бұл? Кіре беріңіз. Саламатсыз ба? А, саламатсыз ба. Сіз кештетмейсіз. Наргиз кештен бері үйде жоқ, соны уайымдап келіп тұрдым. Сізге Нүркен бар ма үйде?
Сон Нұркенде келмей атыр, сон күтіп отқан емес өзіңді. Мәссаған, балаларды қатты уайымдап тұрмын негіз. Барлығы бірге жүрген болар деп ойладым. Кеңіз отырыңыз. Балаларды қатты уайымдап тұрмын сол. Сұлағыңыз. Рахмет. Сіз негіз өзіңіз хабарластыңыз қой, ә? Мен сон қоңырау шалып алмай атырмын ғой. Мен барлығы бірге жүрген шығар деп ойлаймын. Кеп қалар кез. Егер балалар табылмаса, мүмкін полицияға хабарласармыз. Жоқ, бірден полицияға хабарласудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бірінші күтейік, болмаса өзіміз іздеп көреміз. Ал егер өзіміз табылмасақ ше? Онда амал жоқ, полицияға жүгінеміз. Мен қатты уайымдап тұрмын негіз. Мүмкін сіз қоңырау шалып көрерсіз тағы да. Қатты уайымдамаңыз. Балалар бірге жүрген болар. Мен қазір оларға бір хабарын біліп, хабарласайын, ағай, неге бізді қорқытасыз? Соны айтам, біз қорқып кеттік қой. Мен шынымды айтсам, есемді білмей алдым ғой. Қатырасың ба сендерді, болмайтын нәрседен қорқып? Ағай, енді қайдан білесіз сіз кім екеніңізді? Соны айтам. Жалпы сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Не жоғалттыңдар? Біз жай жүргенбіз. Жай? Сендерді баққа жібермеді ма? Жоқ, қандай баққа? Біз өзіміз келдік қой. Сендер қазір осы жерде тұра тұрыңдар, иә? Мен қазір келем. Неге жақсы кісі сияқты, иә? Иә, басында қорқып кетіп едім сәл. А, айтпақшы, бізді үйдегілер де қолмады ма екен? Мен саған ұмытып кетіппін ғой. Жүріңдер кеттік үйге. Ағай, мен отыра берсек, отыра береді екенбіз. Кеттік. Ей! Сендер қайда бара жатсыңдар? Аға, бізді үйдегілер де қолдау деймін. Уайымдап жатқан бар. Біз қайта берейік, сізбен жақсы отырдық. Қайта берейік дейсіңдер ма? Иә. Жоқ. Сендер ешқайда қайтпайсыңдар. Балалар, сендер енді бұл жақтан ешқайда кете алмайсыңдар. Неге, ағай, біз не істеп қойдық? Сендер менің үйіме рұқсатсыз кіріп кеттіңдер. Соның өзі маған жеткілікті. Ағай, кешіріңізші. Біз шынымен де білмей қалдық. Бұл сіздің үйіңіз екенін. Уайымдама. Енді біліп жүретін боласыңдар. Аға, бізді кешіріңізші. Бізді үйдегілер уайымдап отырған бар. Бізді жіберіңізші. Маған бәрібір іздей ма, іздемей ма, маған қызық емес. Ағай, біз не істеп қойдық, біз не кінәміз бар? Аға, бізді не істемекші? Мен сендерді үлкен бір кісілерге сатам. Олар сендерді аямай қара жұмысқа салады. Мен қазір келем. Қорқпаңдар, ол бізге ештеңе істей алмайды. Оны әлі көреміз. Адам болса, хабарластырып өткенде номер қалдырып кеткен. Түсінбедім. Не айтып тұрсың? Түсінбегенде кішкентай балаларды алып шетелге құлдыққа сататын сендер емес пе? Уайымдамаңдар, бұл ешқандай подстава емес. Арты таза. Точно ма? Иә. Жарайды. Айта бер. Қандай балдар? Менде
екі қыз бір ұл бар. Жастары 12-13 шамасында. Денсаулықтары да жақсы. Былайша айтқанда қымбат бағаға саталасыңдар. Сөздерің рас болса, көрейік онда. Маған үшеуіне қанша ақша бересіңдер? Ақшаны қоя тұр. Бастық айтып көрейін, сен шамалы күте тұр. Жәреді. Жолым болды деген олса, менің де көп ақша ұстайтын күнім болады екен ғой. Мұның біз жай байлапты ғой. Біз әлсіз көрген шығар. Қаншақшадан арғайсына? Әрі балаға 30 миллионнан береміз. Жоқ. Мен келісім. Әрі балаға 35 миллионнан бересіңдер. Егер алмайтын болсаңдар, мен басқа бір өңірге хабарласам. Жарайды, бірақ абай бол. Айтқан сөзің өтірік болмасын. Ол жағынан күдіктенбей қойсын. Ақшаларын дайындап отырыңдар. Береміз сұраған ақшаңды. Адресті айтып барып алып кетейін. Жоқ. Өзім айтам саған. Сендер қайықта жүрсіңдер? Адамды уайымдатып біттіңдер қапты не? Қойыңыз, балаларға олай ұрыспаңыз. Қалай ұрыспайсыз? Шамал уақытқа қарадыңдар ма? Түсеріңіз, біз байқамай қалдық. Енді? Бізді танымайтын адам ұстап алып, бізді қорқытты. Рас па? Кім ол? Барып тезірек полицияға хабар берейік бұл жайында. Адресін айталамыз, бірақ ол кісі бізді жібергені мен басқаларды аямайды. Мен саған нем айтам ғой? Жаман жерге бармаңдар деп. Жаман жерде жаман адамдар жүреді. Онда бүгін полицияға барып сол адамды ұстатып жіберейік. Нұркен, ең құрсана қыздарға сен айтпайсың бойы. Ол жерге бармай ақ қояқ, кірмей ақ қояқ деп. Кешіріңіз жеңді. Мен білмей қалдым олай боларын. Ағай, қайте біз осы Нұркен құтқарды ғой. Осы Нұркеніне рахмет айтамыз. Қош, Нұркеніңіз батыр екен ғой. Есің дұшпан, не істеп жатсың? Ой, кеше байқамай қалдым. Мойының кішкентайынан көрмей қалдым. Сен әдестерінің оттамас? Жоқ, шынында да мойын кішкентай екен, содан көрмей қалдым. Нұрик, шетелдіген қалай екен, а? Әлде сенде оқымызды сынақпен біреу араласады деп ойлайсың ба? Оның үстіне осында жаман кейіпіңмен. Не ол, тілің байланып қалыпты ғой. Енді көзің жетті ме өзіңді сүйкімді сегеніңе? Енді құры бізге жолама.
Неге бәріміз жетеді деп еді? Солар өңіне көрмегісін бе? Олай қарасын болмайтын нәрсе ғой. Бірақ олардың қатты көңілім қолсы. Алдың жолына кешіп үшінсе. Әлде олардың сөзінің жаны бар мекен. Мен арасым үшін саған... Достар, достар, сендерге айтатын бір жаман жаңалық бар. Не оқып қалдың, Наргиз? Түрінен асақ жаман жаңалық сияқты. Әлгі Нурик бар емес па? Иә. Не болды оған? Ол қатты ауырып қалды, анасы маған хабарласып ертең сабаққа бара алмайтынын айтты. Тұмау шығар? Әлде суық тиген? Жоқ, оның бұрыннан қатқан бір өзінің ауруы бар екен. Сонымен қатты ауырып жатыр. Оған біздің қатысымыз жоқ шығар? Болмаса екен. Басқа-басқа бұндай болады деп ойлаған жоқпын. Өзімді кінәлі сезініп тұрғанымды қарашы. Айтпаш, соң бәріне біз кінәлі сияқты болдым. Бірден жаман ойламаңдар, мүмкін біздің қатысымыз жоқ шығар. Алло, я? А? Жарайды. Бұл кім? Бұл Нуриктің мамасы ма? Нуриктің жағдайы жаман ба? Жоқ. Бұл өткендегі қанжер, ол біздің номерімізді тауып алып, полицияға айтқанымызды бұл қойыпты. Не керек болса, ол қалайша қашып кетіп жүр? Оны абақтыға қамаған жоқ па? Білмеймін сол. Өткендегі үйге келіндер де жатыр. Өткендегі үйге ма? Жоқ, рахмет, мен ол үйге өлсем де бармаймын. Бармасақ ол ата-анамызға кесірі тиеді. Шын ба? Мен не істейміз? Білмеймін сол. Өміріміз не болып кетті өзі? Басында бәрі жақсы болған сияқты еді. Неге проблемалар көбейіп кетті өзі? Әрі қарай не істейміз енді? Нурикке барамыз ба? Әлде ана оңбағанға ма? Мен де соны ойлап басым қатып отыр. Жарайды, қатты ойындамаңдар. Бір мәнісі болар енді. Мәнісі жылдан табылса екен. Айтпақшы маған өткендегі бомж хабарласты. Қап. Ол да. Осындай кезде барлығы қабатасық болады ғой. Не істейміз енді? Бармайтын шығармыз? Білмеймін, Наргиз, білмеймін. Соңғы кезде басым қатып кетті. Оған барудың керегі жоқ. Бармасақ ата-анамызға қауіп төніп тұр. Ал егер оны өзің қайта ұстап берсек ше? Олай да болады. Біз барамыз дейміз де, бірақ артымыздан полицияны алып келеміз. Болмаса солай жасайық та? Нұрсұлтан ше, Нұрсұлтанға кіріп шығу керек еді. Шынымды айтсам, оған қарауға бет жоқ. Ұялып тұрмын. Енді кешірім сұрауға кіруіміз керек болып тұр ғой. Көреміз. Бір амалы болар. Яғни үшін келіндер? Біз. Не үшін болғанда? Қысқасы біз бәрін түсіндік, келесі етіп әзілдемейміз. Саған жасаған істерімізді қатты өкініп, ол жай ғана қалжан екенін айтуға келдік. Иә, бізді кешір. Біз сенің кешірім сұрауға келдік. Ақыры түсіндер ғой. Зәретін сендер кешірім сендерден біраз сұраңыз. Иә. Ем, менің кешірім сұрауған не түркі болды? Әлде менің ауырғанымның өзіңді кінәлі сезінесіңдер ма? Иә. Иә, шынымен де солай ойладық. Айтады ол таяқ етен өтеді, сөз сүйектен өтеді. Сендердің сөзің маған қатты тиді. А, солай де, қатты өкінеміз соған. Жоқ, өткен өтті, өткенді ойлап жүре бермеңдер. Жүріңдер, одан да далаға шықпай тиық. Қой, саған тұруға болмайды ғой. Сатай бір сасырып кеттім, жүріңдер. Осы үйіңнен басталды ғой. Қосылғандар мен дос болып, қосылмағандар шеше темізде ойлағанмын. Тұрсын еш қосы, адам бөлсес қинап істетті амайсың ғой, амек кірім келмеген. Сон үшеміз үйімден қосылғаннан бері проблемалар көбейіп кетті. Иә, сабағымызды нашарлады. Оның үстіне бір өлім мен аман қалдық қой. Ах, мен сендерден кешірім сұраймын. Неге? Сендер мен кемсігімді мен сендерді қараған артынан кешірдім.
Сонда сен қарғыған кезде біздің проблемаларымыз көбейіп, ал бізді кешірген кезде проблемаларымыз шешілді ме? Дәл солай, сендер досың болсын көшіме қарадың, бірақ сендер артық кеттіңдер. А, түсінікті, түсінікті. Ал қазір сен бізді кешірдің ғой, иә? Бізге ешқандай өкпеленіс жоқ қой. Әрине жоқ. Үйде айттың ғой, қайта-қайта неге сұрай берсіңдер? Алло, иә. Жарайды, сізге алғысым шексіз. Уайымдамаңыз, сау болыңыз. Не болды? Қаттыланып кеттің ғой. Ол өткендегі қанжарды ұстапты. Қойшы, рас па? Әрине рас. О, жақсы болды ғой. Оның үстіне Нұрсұлтанның кешірім сұрағаннан кейін арқама ауыр жүк түскенде болды ғой. Айтпаш, сендер естідіңдер ме? Апайымыз біздің сабағымызды көтеріп қойыпты ғой. Иә, естідім, мен де қуанып қалдым. Бүгін күн керемет болып тұр, иә? Айтпаңдар, кәдімгідей қыдыратын болып тұр ғой. Бірақ ойында сендер уақытына қызық екен. Мен саған айттым ғой, өзің бізбен жүрмейсің. Ой, сабақты оқиын, осылай демалып тұрсайшы. Дұрыс айтасың, осылай демалып тұр екен. Сен бізді кешіргенде біздің проблемамыз шешілді. Рас па, мен екен ғой бәрін ұстап отырған. Иә, соны кеш түсіндік қой. Енді мен ренжісіңдер, енді қарғы жібердім. Иә, анаң қарай бер, кеттік. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Нұркен, менің жасым 11-де. Мен Атырау қаласында тұрамын. Менің сыныбым 5-4 сыныбы. Нұркен, өскенде кім болғың келеді? Мен өскенде дәрігер болғым келеді. Не себепті? Себебі маған дәрігер болған ұнайды. Нұркен, саған кино түскен ұнады ма? Маған кино түскен ұнады. Өйткені кино арқылы танымал болуға болады. Осы біздің киноға не үйрендің? Мен осы киноға түскенде актерлік қасиеттерді үйрендім. Сені осы киноға ең таң қалдырған нәрсе не? Менің таң қалған нәрсем Әли Қалдыбай ағамызды көрдім. Асылжан Темірбек ағайымыз режиссер болғанына қуандым. Менің ата-анам Асылай және Кендебай. Мен оларға рахмет айтамын. Және достарыма. Менің атым Жақсығали Наргиз, Амандық қызы, жасым 8 жастамын. Исатай ауданында 3-ші сынып оқимын. Наргиз, өскенде кім болғың келеді? Өскенде кинода актер болғым келеді, кинода стюардесса болып ойнағым келеді. Стюардесса болып кинода ойнағың келеді ма? Кастингке барғанда не көрсетті? Мен бірінші Абайдың 38-ші қара сөзін айттым. Ал екінші Садырадинің ана туралы әнін айттым. Күлі адам баласын қорқылатын үш нәрсе бар. Содан қашпақ керек. Біріншісі надандық, екіншісі ерінжілдік, үшіншісі залымдық деп білесің. Надандық білім ғылымның жоқтығы. Рахмет. Маған киноға түскен ұнады. Себебі онда қызықты заттар болды. Амандық, Әсел, мен сендерді жақсы көрем. Маған киноға түсуге мүмкіндік бергеніңізге рахмет. Менің атым Нұрсұлтан. Сыным жасым 8-де. Нұрсұлтан, өскенде кім болғың келеді? Мен өскенде актер болғым келеді. Себебі актер болғым өте қызық. Кино түскен қатты ұнады. Өте қатты ұнады. Себебі ол жерде өте қызықты жаттар болды. Мамамның аты Абадан, папаның аты Анвар. Сендерге рахмет. Инженер жақсы көремін. Менің атым Құбай Алтынай Ерланқызы. Мен жасым 12-де. Мен Индер ауданында тұрамын. Мұхтар Әуезов атындағы орта мектепте оқимын.
Мен болашақта атақты әншілер болады ғой. Сол сондай болғым келеді. Себебі мен өзім мысалы өнерге жақын адаммын. Өзім семьям да сондай. Сондықтан және мен досым өзіме ойлаймын солай жақсы деп. Жетектеп. Сол. Мен кастинг тұрғанда Садраген ана деген өзіме айттым. Айтып берші бізге. Сол Садраген деген бар. Батанды қабыл алып сахнаға шықтым мана. Сапарда жүрген кезде мен алаңдап күттің ана. Әрдайым уақыт бөліп шабыт беріп көңіліме қарадың. Я мама, әл сөзін алтының бағалы бар мәнің. Біз үшін жаныңды арнадың бірінде. Маған киноға түсу өте қатынады. Себебі маған дейтін өзімен бірге жүретін балдармен қыздар ұнады. Менің атаным аты жөні Ерлан Габдулиев. Жат ұсын Нысануға жақын. Маған киноға түсуге мүмкіндік бергені үшін рахмет. Мен сендерді жақсы көремін.